Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық. Дәл осы тәмсілді ұстанатын Зачаган кентінде орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары бір үйдің баласындай жұмылып, аула маңын әсем гүлдермен көркейтіп, монтаздай таза ұстауды әдетке айналдырған. Көпке үлгі ауланы көріп келген Гүлсер Амарат тарқатып айтады. Зачаганск кентінде орналасқан Мұрат Мөңкеұлы көшесіндегі номер 107-де бірінші үйдің ауласы алыстан-ақ көз тартады. Өйткені айналасы мұнтаздай таза. Бізде көрікті ауланы көріп, шексіз риза болдық. Құлпырған гүлдер, жасыл желеке көмкерілген көгал. Көргенде қайран қаласыз. Бұған осы баспананың 5 жылдан бері төрайымы болып келген Айгүл Жылмұқанованың қосқан үлесі зор. Этот дом я очень сильно люблю. Бұл үйді мен ерекше жақсы көремін. Тұрғындарға деген ықыласым да мүлдем бөлек. Әдемі аула бәріміздің жұмыла атқарған еңбегіміздің нәтижесі. Бәрін өз қаражатымызға жасап жүрміз. Айналаны абаттандырдық. Суару жұмыстарында өзіміз жүргіземіз. Көп адам біздің үйді үлгілі аулалардың біріне теңейді. Алдағы уақытта кіреберіс жолды тегістеп, көлік тұрағын салып берсе деген тілегіміз бар. Көрікті аулада жасыл желекке көмкерілген көгал мен жеміс ағаштарының бірнеше түрі егілген, ал әктеу сырлау жұмыстарына үй тұрғындары бір кісідей атсалысады. Көктем келісімен көшет отырғызады, гүлеет. Әрі тұрғындар да бір үйдің балаларындай тату. Барлығы алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық деген аталы сөзді қағидаға айналдырыпты. Бір-бірінің сөзін жерге тастамайды. Қолы бос адам ауланы тазалап, ретке келтіріп жүреді. 90% жастар тұрады. Көріп тұрсыз, мінекі вақпалдар да ойнап жүр шаруамызда. Терек отырғызып, бір кісінің қолынан келмейді ғой бәрде деген. Бір-бірімізге көмектесіп, субботникке шыққанда бір кісідей шығып, солай бір үйдің кісінде бір-бірімізге көмектесеміз. Ол көмек, ол кімнің арқасында? Ол мына біздің үйдің старший дом деп айтамыз ғой, Айгүлдің арқасында. Біздер қуаныштымыз осындай айналамыз көгерген, гүлденген, осындай аулада тұрғанымызға. Түрлі шаралар болып тұрады, мерам сайын. Жақында бірінші маусым балалар күніне аниматорлар келіп, балаларымыз қуанып қалды. Бір шама қызық көріп, өздері қатысып со қызыққа. Аулада балаларға арналған шағын алаң қайда бар. Оны 162 тұрғын бірігіп, өз қаражаттарына жасақтапты. Сондай-ақ жарықтандыру жұмыстарында жүргізген. Биліктен бір тиында сұрамадық дейді. Көмектесу, зиянын тегізбеу, бөлісу, кешірімді болу және сыйласу – бұл көрші алдындағы міндеттер. Дәл осындай стендтер әр подъездегі жеделсаты жанында ілініп тұр. Сондай-ақ тұрғындар өз қаражаты есебінен әр пәтерге бейнебақылау камераларын орнатқан. У нас установлены по нашему дому. Біздің үйде 13 бейне бақылау камералары орнатылған, әр подъезде және үй сыртында орналасқан, сапасы жоғары. Барлығын өз қаражатымызға жасаттық. Сондай-ақ тұрғындар телефонмен арнайы қосымша арқылы бақылап отыра алады. Бұл біз үшін өте тиімді. Таза әрі жинақ аула ішінде жаздыгүні тыныстап отырудың өзі бір ғанибет. Тұрғындар көп қабатты үйді кондоминиум нысаны ретінде тіркеу үшін өтініш қалдырған. Алайда үй төрайымы Айгүл Жылмұқанова өткен жылдан бері еш өзгеріс жоқ дейді. Сондықтан кент басшылығы бұл жұмыстарды жеделдетсе екен деген тілегі бар. Гүлсер Амарат, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.